Ал Ақтөбелік шенеуніктер дүлей дауылдан келген шығынды есептеп үлгермей жатыр. Оны анықтаған күннің өзінде тұрғындарға тигізер пайдасы аз. Өйткені табиғат апаты кезінде ақшалай көмек көрсету қарастырылмаған. Ал кран құлап баспанасы бүлінгендер кешелі бері әлі қаңғып жүр. Үйлерін жөндеп береміз деген әкімдіктегілер мен құрылыс компаниясының өкілдері мұнда әлі жолай қоймаған. Толығырақ жаңалға қарша әңгімелейді. Вот смотрите, что творится в городе. Смотрите, какая буря. О, все летит на стройках. Түрлі мессенджерлер арқылы ел аумағына лезде тарап кеткен мына видео авторы долы дауылдан аман қалғанына қуанады. Себебі кран кабинасының әйнегін жел ұшырып, сол кабинаның өзі теңселе жөнелген. Апаттың төтеннен болғаны соншалық, онда жұмыс істеп отырған Меңдібай Молдагереев жерге түсіп үлгермей қалған. 30 жылда бәрін көрдік. Но кешегі желді біздер таң қалдық. Ол внезапно келді. Білмеймін қалай келді. 50, короче, менде 50 болды. Но анимометр енді 50-ден асыватыр. Ол көріп тұрды, стрелка секіріп тұрғанын. Жылдамдығы секундына 50 метрге жеткен желге Меңдібай мінген кран шыдас бергенімен, оның өзге құрылыс компаниясындағы әріптесінің көтергіші көп қабатты үйге қарай құлады. Соның кесірінен ондағы 3 пәтердің тұрғыны қаңғырып қалды. Бір түнде баспаналарының бүлінген жерін бүтіндеп береміз деген әкімдіктегілер мен құрылыс компаниясының өкілдері содан кейін мұнда атысын салмаған. Біздер кешеден бері далада жүрміз, түнде 9-да кірдік, бұларына балаларымыз бәрін қаңғытып қойдық. Комиссия әлі келген жоқ. Кешеден бері біздер комиссияны күтудеміз. Даже вот строительный компания жаңа комиссия создавать етілмеген соң, үйіміздің ішін жағдайында қараған жоқ. Ол тұруға болады ма, тұруға болмайды ма? Шенеуніктер бытшыт болған балконнан бастап бүлінген дүние мүлікті үйді жанай құлаған кран иесі, яғни құрылыс компаниясы қалпына келтіретінін айтады. Ал дауылдан келген қаладағы басқа шығынды есептеп үлгермей жатыр екен. Ең алдымен көшені шашылған қоқыс пен тал-теректен тазартуымыз керек дейді жергілікті билік өкілдері. Қазіргі таңда мына құлаған талдарды шығару, сосын түскен арыздарға байланысты жұмыстар атқарылды. Бүгінгі күні қала тұрғындарына 21 арыз шағым түсіп, оның бәрі толығымен жұмыстар жүргізілді. Шығындар бойынша комиссия оны қарастырылды. Әрмен қарай комиссия қарап шешетін болады. Дүлей дауылдан келген шығынды әкімдіктегілер анықтағанымен оның пайдасын көретін тұрғындар жоқ. Өйткені төтенше оқиға кезінде ғана қаржылай қолдау көрсетіледі. Ал табиғат апаты кезінде әркім өз күшіне сенеді екен. Сондықтан ақтөбеліктер жел ұшырған дүниесін даулай алмайды. Ал бүлінген көліктер үшін жүргізушілер сақтандыру компаниясының көмегіне жүгінуі тиіс. Жаңалыға қаш, Мейрамбек Симанов, КТК, Ақтөбеден.